Мен қай жерде пайда болдым? Скелет. Зомби. Зомби. Паук. Жер. Дых, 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 дых. Дыш, дыш, дыш. Қап-қараңғы. Жанып барамыз. Жанып барамыз. Көмек, көмектесіңдер. Дұрыс. Жанып барамыз. Шығайын да. Жанып жатыр. Азан болыпты. Тық-тық. Ва, хана саған. Жау. Ой, ол оған сенбей жатыр. Білмеймін. Жанып жатыр, жанып жатыр, көмектесіңдер, жанып жатыр, жанып жатыр. Енеңді ұрайын, не қарап тұрсың, көмектес маған. Жанып жатыр, жанып жатыр, өлдім. О, таң атты. Қожайын, мен ғой Криппер. Қожайын, мен кеттім. Тиіспе маған. Мен сені ұрып лаваға түсіремін. Кешіріңіз, мен сізді, менің досым жоқ еді, сізбен дос болсам бола ма? Жоқ, жақындама. Мен сенімен дос емеспін. Сен алдында жар жібересің. Кешіріңіз, мен ол кезде білмей қалдым. Кешіріңіз, қожайын. Кешіріңіз. Кешіріңіз. Екеуміз дос болайық. Мен кеттім. Жарайды, екеуміз дос болайық. Давай, жарайды. Жақсы дос болсын. Досым жоқ еді. Енді жаныма мені. Түсіндің бе? Өте қуаныштымын. Қожайын, рахмет сізге. Рахмет. Сіз не істейсің? Кешіріңіз. Бух, жарылам. Бух. Тағы да пайда болдым. Сен бе тағы? Кешіріңіз, мен ол кезде жарылып кеттім. Кешіріңіз, бірақ дос болайық. Бух. О, тамақ қарным ашып тұр еді. Кешіріңіз, мен оны алып алған едім. Енді Криппер, Стив екеуі достасып жолға аттанды. Энтермен. Достар, ендігі бөлімі 50 лайктан кейін шығады. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Лайк басыңыздар. Қош, сау болыңыздар, достар.